Жалғастырамыз. Алматы қаласы Қазақ ұлттық университеті Ақпен бірге. Қыз жоқ жерде қызық жоқ, қызық қылуға келдік. Кел шарық қазақ елі. Bugün Nur Sultan Kalası Akımının kubugu. Karandaş Astana kanday kıştı kala. Oy Laura, na Astana armandar orındaların kala degen ötürge kem bar koy. Nege? Men Astana'a kelgende Eiffel Munarasın görgüm geldi. Taj Mahal'dı görgüm geldi. Vavilon bağın görgüm geldi. Ol mel koy, Astana'a kelip, atanamın ümitini aktap, enuğa oğuğa tüskim geldi. Astana'n jaksı bir jigitine turmuzka şıgıp, Şimkentke kelim bolsam dedim. Бәрін қойыңдаршы, таңертең тұрып, беті-қолымды жуып, айнаға қарап, шашымды тарап, күшті боп жүргім келді бар ғой. Ойбай, бота, оған өзің атсалыспасаң, Астананың шамасы келмейді ау. Қыздар, осы сәтті пайдаланып бір, өз-өзімізді мақтайықшы. Қыз өссе елдің көркі дей. Не деген әдемі сөз, е? Қызда қылық болмаса, құр шырайдан не пайда? Байтал шауып бәйге алмас деген бар. Әйелдің шашы ұзын, ақылы қысқа дейді. Әйел бастаған көш озбайды деген де бар. Жайдарман біздің не теңіміз десе? Сахнада қай бетімізбен тұрмыз деймін. Бізді жазалау керек. Бізге жүз дүре соғу керек. Бізді асау атты құйрығына байлап сүйреу керек. Ол іштің емес, кілемге орап, екі шетінен байлап, өзенге лақтыру керек. Ей, ол аз, табанымызды тіліп, ыстық күлдің үстімен жүгірту керек қой. Ойбай, қыздар, жайдарман ойнаған үшін осылай жазаланатын болсақ, мына кісілерге вайн түсіретінімізді айтпай қой. Түу, қыздар, бір өз-өзімізді жөндіп мақтамадық, енді бір әкімді әдемілеп тұрып мақтайықшы. Жаман әкім көрге сүрейді, ал Астананың әкімі төрге сүрейді. Жақсы әкім көлігін көрсетпейді. Әкім адамның досы. Жылы-жылы сөйлесең, әкім кубогын береді. Кубог әкімнің табанының астында деген бар. Әкім инемен құдық қазғандай. Ас атасы әкім десек те болады. Бұл өмірде әкімдерді көп дейді. Ойбай, ойбай, бола берсін көп мейлі. Әкім деген әдемі ғой әдемі. Әдемілік бізге көпті кетпейді. Әкімді жамандама қазақ бала. Адам ғой әкім деген азақ қана. Әр қашан ай астында жер үстінде әкімнің жанашыры біз ақ қана. Акимат екі дүние есігі ғой. Акимат ер әкімнің бесігі ғой. Осындай акиматтай жерде тұрған әкімге тәңір берген несі бұ ғой? Әп бәрекелді қыздар, 1 миллион теңге құтты болсын. Берекесін берсін, берекесін. Қыздар, кеше айтпақшы бір түрлі түс көрдім. Түсімде байдың балалары әппақ форма киіп алған. Маған бергел, бергел деп қояды ғой. Соң қарағанда бізді жоғарғы лигаға шақырып жатыр ғой деймін. Ойбай, Бақтынұр, ол кісілер сені басқа жаққа шақырып жатыр ау. Оның үстіне сенің түсіңе кіріпті ғой, өзің бара бер. Айтпақшы, кеше автобуста тұрсам, бір жігіт көзін алмай қарап тұр маған. Содан менің көзім көрмейді. Ана жігітті жақыннан көрейінші десем, еркек анау. Сәл жақындай берсем, ел ағасы. Тағы бір қадам жасап барып едім, қария. Қариясы несі ұнады? Ай, тоқташы, Райхан. Ана кісіні өлтіріп алмай тұрғанда түсіп қаш автобустан. Күмбірлік гитар, еріп қалады, әуен сап.
Ой, бірма, ой, қыздар, не айтып кеттіңдер? Қазір Қазақстанда күшті-күшті жағымды жаңалықтар болып жатыр, е? Соны бір тіл мамандары ретінде өлеңдетіп тұрып жеткізіп көрейікші. Мен айтайыншы, бата. Ең бірінші бақытым, үкіметім. Соған берем салықтың алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Кредиттерім жабылды, халқым менің. Ал екінші бақытым, жастарға арналған 12 мың теңгелік қол жетімді жалдамалы баспанам менің. Таш жүректі тілім мен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түңілсем де, жастарға арналған 12 мың теңгелік жалдамалы қол жетімді баспанамнан түңілмедім. Ой, фырмай, қыздар, сендерге мүшайра десе болып, екі сөздің орнына ұстып ұра береді кесіңдерді. Рахат екен. Ендер сахнада өнер көрсеткен Ақпен бірге Алматы. Рахмет, Астана. Ақпен бірге Алматы.